Екі адам алдын ала мәлімет бойынша улы газдан қайтыс болған Түркістан облысы мен Шымкентте араға бір күн салып қайғылы оқиғалар орын алды. 25 желтоқсанда Сарағашта 16 жастағы қыз қайтыс болды. 24 желтоқсанда дәрігерлер Шымкенттегі Қайтпас шағын ауданындағы үйлердің бірінде 52 жастағы елдің қайтыс болғанын растады. 24 желтоқсан 2023 жылы 2:30 шамаларында түнгі Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті дағдарыс жағдайлар басқармасына Қаратау ауданы Қайтпас мөлтек ауданында орналасқан жеке тұрғын үйде 1971 жылы туылған азаматшаның мәйіті табылғаны жөнінде хабарлама келіп түсті, яғни журналдың бөлігінен. Екі жағдайда да мамандар газ құрылғыларын орнатуда өрескел бұзушылықтарды анықтады. Жас қыз қайтыс болған Түркістан облысында жуынатын бөлмеде ағынды су жылытқыш орнатылған. Ол мұржаның гофрасынан ажыратылған, ал жуынатын бөлменің терезесі жабық болған. Тұрғын үй зерделеу барысында жуыну бөлмесінде су жылыту құрылғысын орнатылған анықталды. Су жылыту құрылғысының түтін шығарғыш мұржасы өзара тығыз байланыспаған, сондай ақ бастырманың астына шығарылған, ол дегеніміз ауа ағымының жоқ жеріне шығарылған. Болжам бойынша қайтыс болғандардың екеуі де улы газға уланған болуы мүмкін. Өлімнің нақты себебі сот медициналық сараптама қорытындысы бойынша анықталады. Абай ауданы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері мұржаларды тазалау жұмыстарын жүргізуде бітірілген құбыр улы газбен улануға әкелуі мүмкін. Выражаю огромную благодарность Абайскому ЧС, УЧС, Акимиату нашему за то, что прочистили дымоход качественно, хорошо, очень доволен. Демеушілік қолдаудың арқасында Абай ауданының тұрғындарына 50 дана газ дабылы берілді. Олар аз қамтылған әлеуметтік осал және көп балалы отбасылардың үйлеріне тегін орнатылды. Благодарю, что у нас такое внимание пожарников, что вот сигнализацию поставили в случае утечки газа. Сонымен қатар құтқарушылар үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, жылыту маусымында өзіңізді және жақындарыңызды қалай қорғау керектігі туралы ақпараттар жазылған парақшалар таратты. 56 мың шымкенттік көлік жүргізушісі жол белгілерінде немесе жүру бөлігінде белгіленген талаптарды бұзған. Бұл қала жолдарындағы ең жиі кездесетін заң бұзушылықтардың бірі. Жүргізушілер мемлекет қазынасына 3 айлық есептік көрсеткіш шамамен 10 мың теңге төлеген. Қазақстанда желтоқсанның екінші 10 күндігінде 150 келі түрлі есірткі тәркіленді. Еліміздің өңірлерінде полицейлер бірқатар ірі операция жүргізген. Ішкі істер министрлігі есірткіні заңсыз дайындау, алу, сақтау және тасымалдау үшін қылмыстық жауапкершілік туралы еске салады. Бұл үшін мүлкін тәркілеумен 5 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесіледі. Ордабасы ауданында ішімдік сатып алу үшін аккумулятор ұрлаған күдікті ұсталды. Аталмыш факт ұрлық бабы бойынша тіркелді. 24 сағаттың ішінде күдікті анықталды. Ол жәбірленушінің жұмысы 26 жастағы көршісі болып шықты. Белгілі болғандай күдікті ұрланған мүлкін сатып ақшаны ішімдікке жұмсаған. Қазіргі уақытта күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысында ер адам анасының үйінен 200 мың теңге ұрлап кеткен. Ер адамға ақша көкпірға қатысуға, жүлде орнына салуға қажет болған. Анықталғандай жәбірленушінің 41 жастағы ұлы бұрын алаяқтық жасаған үшін сотты болғаны. Күдіктіге қатысты ұрлық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ішкі істер министрлігі жыл қорытындысын шығаруда. Елімізде 6 трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтың жолы кесілді. Ұйымдасқан қылмыстық топтарды құру, оларға басшылық ету және оларға қатысу және оларды қаржыландыру фактілері бойынша оның ішінде трансұлттық ауқымда 60-тан астам қылмыстық іс тіркелген. Қылмыстық жауапкершілікке қылмыстық құрылымдардың 250-ден астам мүшесі тартылған. Шетелдік криминалитеттердің мемлекетіміздің аумағына ықпал етуіне жол бермеу шаралары жүргізілуде. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде құрамында Қазақстан және жақын шетелдердің азаматтары бар 6 трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтың жолы кесілді. Осы фактілер бойынша трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтарды ұйымдастыру және оларға қатысу фактілері бойынша 9 қылмыстық іс тіркелді. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жыл басынан бері заңсыз айналымнан 470 атыс және травматикалық қару, 44 граната, 2 гранатомет, 400 грамм тротил және 14 мыңнан астам оқ дәрі тәркіледі. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында Қазақстан Республикасындағы адам саудасына қарсы күрес туралы заң жобасы әзірленді. Бұзақылықпен күреске басты назар аударылған. Қаңтар және қазан айларында ұлттық қауіпсіздік комитетімен бірлесіп Қызылорда, Жамбыл, Түркістан облыстарында және Жетісу облысында бұзақылыққа, ұрлыққа, бопсалауға, қаруды заңсыз сақтауға, заңсыз көші-қонды ұйымдастыруға, адамдарды ұрлауға және қаруды қолдана отырып қылмыстық төбелесуге қатысы бар қылмыстық топтарды ұстау бойынша арнайы операциялар жүргізілді. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес бөлімшелерінің жедел әзірлемелерінде биологиялық ресурстарды заңсыз өндірумен айналысатын қылмыстық топтар да бар. Ұйымдасқан қылмыспен күрес жұмысы Ішкі істер министрлігі басшылығының тұрақты бақылауында.